Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар? Здравствуйте, дорогие слушатели. Сегодня с вами я, учитель русского языка Назиля Кобековна. Наш урок сегодня будет по теме «Мягкий знак». Бәрдеріңізге бұл тақырып қызықты шығар. Сондықтан біз бүгін сіздермен бірге мягкий знак туралы танысамыз, және де біз қай жерде жазылады, қай жерде айтылады, қай жерде айтылмайды, сол туралы бүгін айтамыз. Енді мягкий знак дегеніміз, мягкий знак, он мягкий, ол дыбыс білдірмейді дедік. Біз фонетика өткенде сіздермен айтқамыз. Мягкий знак дыбыс білдірмейді. Сондықтан мягкий знак, он просто смягчает, жіңішке қылып айтқызады любой сөзде. Вот первое, значит, то, что мы сейчас говорим, это мягкий знак смягчает. Значит, например, біз айтамыз серги. Серги дегенде р дыбысы мягко произносится, да? Дальше соль дегенде соль, л, мягкий знак смягчает л. Борьба дегенде, борьба дегенде р смягчается за счет мягкого знака. Нянька дегенде н смягчается за счет мягкого знака. Коньки дегенде тоже смягчается. Сонмен делаем вывод, что мягкий знак у нас что делает? Асиритеді, влияет, да, влияет на предыдущий алдында тұрған дауыссыз дыбысты жіңішке қылып айтқызады. Сондықтан оно их, в общем-то, смягчает, да? Вот, это, наверное, первая роль, которую выполняет мягкий знак в любом слове. Где еще мягкий знак? У нас мягкий знак пишется в конце женского рода, да, в конце слов, вернее, женского рода. То есть это где-то третье склонение, когда у нас идет, вот тогда у нас пишется мягкий знак. И чаще всего он идет после шипящих, да, мягкий знак. Без он есть мимский ездил, мягкий знак, да. Брахта, мягкий знак мы пишем. Например, дочь дегенде, я дочь. Че у нас так и так мягкий, да? Но здесь надо писать мягкий знак. Ночь дегенде, то же самое, да, ночь, түн. Печь дегенде, я. Печь, значит, білеміз, электрическая печь есть, ауылда әркімде печь болады. Мышь дегенде, я, үйді жылытатын ғой. Мышь, тышқан, мышь дегенде. Смотрите, я вам напомню сейчас, біз дауыссыз дыбыстар өткен кезде біз айтқамыз. Ж, Ш, Ц, осы үш дыбыс дауыссыз, олар үнемі қандай болады? Жуан болады, я, жуан айтылады. Мы говорили, живет, цирк деген сөздерде, да? Вот здесь то же самое, смотрите, мышь дегенде естімейсіздер ғой. Вот, мягкий знак естілмейді. Жуан айтылады, бірақ та бұл женский род болғандықтан үшінші склонение, да? Осы шипящийден кейін мягкий знак жазылады. Тишь, тыныштық, я, тишь дегенде. То же самое, что и здесь. Ложь дегенде, я, өтірік. Вот, то же самое. Естімейміз негізі. На шипящий деген, я, рож, ж, ш, именно ж, вот, рож дегенде, помощь дегенде, ше өзі и так жіңішке айтылады. Енді мына дочь, ночь, печь дегенде, помощь дегенде, бұл дыбыстар өзі де жіңішке айтылады. Сондықтан біз бұл жерде мягкий знак естілмейді, но жазылады, да? Ал мышь, тишь, ложь, рожь дегенде здесь жуан, дауыссыз дыбыстар бұл жерде де мягкий знак жазылады. Бірақ кейбіреулер шатастырып жатады, и керек жоқ жерде мягкий знакты жазып қояды. Вот, сіздер енді қандай моментке қарау керексіздер? Мне женский род болып тұр мынау, я. Енді мен айтайын сіздерге мужской родта. Мужской родта мягкий знак не пишется. То есть после шипящих, имейте в виду. Например, мяч дегенде, доп. Я ол и так че біз жіңішке, я, мяч дегенде ол жіңішке айтылады. Вот здесь не пишемся. Грач дегенде то же самое. Құс, я, сондай бар. Врач дегенде тоже не пишется мягкий знак. Шалаш, енді бұл
жуан негізі айтылып тұр өзі де. Жазылмайды еж дегенде, да, еж дегенде, борщ дегенде. Бұл жерде мягкий знак жазылмайды. Біліп алыңыздар, бұл мужской родта болғандықтан. Енді мен сіздерге бір фишка көрсетіп берейін. Вот өмір бойы естеріңізде сақтасаңыздар, ешқашан қателік жасамайсыздар. Қате. Енді НЧ, ЧК, ЧН, ШН, НШ, РШ. Бұл не? Бұл сочетание звуков деп айтамын. Сочетание букв, я. Бұлар екі дыбыс құрап тұр. Енді сөздерде қалай қолданады, и мягкий знак бұл жерде жазамыз ба, жазбаймыз ба. Нянчить. Бағана біз нянька деген сөзді айттық қой. Нянька дегенде бұл жерде мягкий знак болады. Я, мягкий знак влияет на алдындағы сөзге. Бірақ осы сөзден шыққан нянчить. Нянчить енді баланы күту, жұбату демек, нянчить деп. Вот, нянька деген сөз шығып тұр осыдан. Вот, бұл жерде нч деген сочетание бар некі. Сол жерде нянчить. Кейбіреу өшірдің арасына мягкий знак жазып қояды. Негізі нч кездесіп тұрса жазбайсыздар. Бірақ нянька деген сөзде жазасыздар. Көрдіңіздер ме? Нянчить та уже жазылмайды мягкий знак. Дальше сборщик дегенде. Здесь следующий, да, сборщик, РШ мне, ақырғы. РШ, сборщик, мысалы, я, жинайды ғой бір нәрсені, сборщик деп айтады. РШ, жазылмайды мягкий знак. Бочка дегенде чыдан кейін көбі мягкий знак жазып қояды. Значит, бұл жерде мягкий знак жазылмайды, потому что ЧК, вот осы қатарда мінекей ЧК деген бар. Бочка, речка деген сөздерде, бочка, речка, печка деген сөздерде, мысалы, ол жерде мягкий знак, вот, например, печь, ал енді уменьшительно ласкательный, да, печка болып шығады, я. Вот, банщик, баняны, мұншаны жағатын адамды банщик дейді, я. Вот здесь вот тоже НШ, вот келесі у нас НШ, вот здесь банщик. Баня деген сөзден ғой, мягкий знак жоқ негізі. Банщик дегенде НШ. Дальше молочный деген сөз, я, молочный, сүтті. ЧН, мінекей, молочный, мелочный деген сөздер бар, я. Вот, о жерде тоже ЧН болса, мягкий знак жазылмайды. Мощный дегенде, мощный, мықты, күшті деген сөз, я, мощный. Мощный удар. Боксты көресіздер бәрдеріңіз, я, сонда мощный удар нанес дегенде, сонда сильный, мықты удар нанес дегенде, вот здесь тоже ШН. Вот, осы жазған мысалдардың бәрін, ережені сіздер көшіріп алыңыздар. Мен кішкене күте тұрайын. Біз мягкий знакты ары қарай жалғастырамыз. Тағы қай жерде бізде мягкий знак жазылады. Мынау түсінікті ме? Енді түсінбеген жағдай болса, сіздер маған жазып жібересіздер. Жаңа біз айттық қой, мягкий знак, он смягчает дейміз, я, смягчает, жіңішке қылдырады. Енді мягкий знак может еще и разделять, да? Разделять, это значит что? Разделительный мягкий знак было, да? Так, разделительный мягкий знак. Қай жерде он является разделительным мягким знаком? Например, вот этот мягкий знак разделительный перед, смотрите, где пишется он? Перед Е, вот Ё, Ю, Я, И дейік. Дауысты әріптердің алдында мягкий знак жазылады, я. Естеріңізде бар ғой, сіздер, біз өткен сабақтарда синоним өттік. Синоним өткенде бізде қандай сөз болды? Вьюга деген сөз болды, я? Вьюга деген сөз болды. Қарағаныздар. Юдың алдында мінекей мягкий знак жазылады. Вьюга дегенде, я? Мысалы, соловьиный деген сөзді алайық. Соловьиный. Енді, мысалы, біздің Бибигүл Төлегеновной, какой голос мы говорим? Соловьиный голос. Бұлбұлдай, я? Соловьиный. Мне мягкий знак идың алдында жазылады. Мысалы, я? Вот. Тағы қандай сөз алайық, мысалы, портьера деген сөз, я? Портьера деп айтамыз. Портьера. Портьера дегеніміз ол шторы, я? Айнекелетін штор, портьера. Вот, ненің алдына мягкий знак жазылады, я? Тағы да сөз алайық. Серьезный. Сондай салмақты адамды біз қандай айтамыз? Серьезный өте
серьезный человек деп айтамыз, иә. Йоның алдына тоже мягкий знак пишется, да. Крестьянин деген сөзді алайық, иә. Мысалы, ауыл жерде тұратын адамдарды біз қалай айтамыз? Это крестьянин, крестьянское хозяйство. Мне осындай сөздерде мягкий знак пишется вот перед такими буквами, как Е, Ё, Ю, Я, да. Енді, смотрите, бұл біріншіден, я болды. Значит, екіншіден, где еще пишется, например, перед О пишется, Вот когда он пишется, когда вот есть иноязычный, в иноязычных словах, деп айтайық, я, иноязычных словах. Вот, что такое иноязычные слова? Енді біз өмірдің әр кезеңде бізге жаңадан бір, мысалы, интернет келгенде талай жаңа сөздер келді, я. Ұялы телефон келгенде тағы да көп сөздер шетелден келіп жатты. Соларды біз иноязычные слова дейміз. Вот если есть буква О, вот, например, медальон деген сөзді алайық, я, медальон деген сөзді алсақ, вот мінеки оның алдына мягкий знак жазылады, я. Бульон деген сөзді алайық, бульон, тоже оның алдына мягкий знак жазылады. Батальон деп алайық, я, мына сөзді, батальон деген сөзде оның алдына міне мягкий знак жазылады. Бульон, батальон, медальон, вот деген сөздерде шампиньон деген сөз болады, я, почтальон деген сөз болады. Вот осындай сөздер өте негізі көп, я. Вот можно записать почтальон. Бұлар бәрі шетелден келген сөздер. Негізі, я, мінекей мягкий знак О жазылады. Тағы қандай жағдайдарда біз мягкий знак жазамыз? Это уже будут глаголы. Глаголды біз не дейміз? Біз глаголды етістік дейміз. Вот. Глагол етістік бізде негізгі формасы болады. Естеріңізде болса, мен салып қояйын, негізгі форма, ол начальная форма деп айтамыз. Глаголда негізгі форма «что делать» деген сұраққа жауап береді. Немесе «что сделать» деген сұраққа жауап береді. Я, «что сделать» деген сұраққа жауап береді. Вот. Например, біз айтамыз «что делать?» Учить. Да? Учить деген сөз алайық. Учить. Что делать? Учить. А что надо сделать, например, да? Выучить. Выучить надо, да? Выучить деп айтайық. Что сделать? Смотрите. Енді бізді қазір мягкий знак интересует, поэтому мен сіздерге в основном мягкий знак туралы айтайын. Егер де сұрақта мягкий знак болып тұрса, сіздер де мягкий знак жазасыздар. Вот, что делать? Учить. Что сделать? Выучить. Читать, мысалы, я, читать дегенде. Что делать? Читать. Мягкий знак. Вот, негізгі формасы неопределенная форма глагола дейміз ғой, біз етістікте. Бар жерде неопределенная форма глагола, да, негізгі формасында бар жерде мягкий знак жазылады. Значит, читать, что сделать? Прочитать дейміз. Смотрите, бұл жерде біз приставка деген нәрсені қосып жатырмыз, я, приставка дегенде. Вот, что с делать дегенде, я, бұл сұрақ. Значит, что делать? Учить. Что сделать? Выучить. Что делать? Читать. Что сделать? Прочитать деп айтамыз. Енді етістік осымен шектелмейді, етістікте тағы да мягкий знак қай жерде жазылады. Мягкий знак екінші лицо. Біз білеміз, когда орыс тілінде да қазақ тілінде ұқсап жақтар бар ғой, бірінші жақ, екінші жақ, үшінші жақ. Бірінші жақ мен, екінші жақ сен деп, я, үшінші жақ ол. Точно так же в русском языке первое лицо я, например, я читаю, да, екінші жақта ты читаешь, үшінші жақта он читает дегенде. Вот смотрите, екінші жақта второе лицо, да, значит, мы в основном употребляем, значит, ты или вы, вежливая форма, да, но здесь нас сейчас интересует только простая форма. Простой форма, да, именно только простой форма, да. Значит, ты что делаешь? Деп айтамыз. Ты читаешь, болатники. Вот, ты читаешь, я. Ты что делаешь? Ты учишь, ники. Смотрите. И сұрақ қандай біз сұрақ қоямыз? Ты что делаешь, болат? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Смотрите, мне сұрақтың өзінде мягкий знак болады, я? Сұрақтың өзінде мягкий знак болғандықтан, сіздер екінші жақта тоже мягкий знак қоясыздар.
Ты что делаешь? Ты читаешь, ты учишь, да? Вот, я знаю, что ты сделаешь, ты тоже, да, сделаешь, ты выучишь, вот, ты выучишь. Вот сейчас ты выучишь, давай там, вот, ты выучишь это стихотворение. Ты выучишь эту песню, давай там, сен осы, значит, тақпақты жаттап аласың, сен осы әнді жаттап аласың, да? Ты прочитаешь, давай так, например, ты прочитаешь, мысалы. Вот, ты что сделаешь? Ты прочитаешь. Смотрите, значит, етістіктің негізгі формасында мягкий знак қоямыз аяқ жерінде, етістіктің екінші жағында қоямыз, Вот, обязательно порядке мінекей, мягкий знак. Тағы бір ақырғы моментті көрсетем сіздерге, сосын үй жұмысын жазамыз. Жазып алдыңыздар ма? Жақсы. Енді қараңыздар, глаголда, тағы возвратный глагол деген болады, Ол жерде ся деген частица, немесе се деген частица қолданады, да? Вот. Например, сізден сұрайды, ты когда, екінші жақ тағда, ты когда возвращаешься, дейді. Ты когда возвращаешься, сен қашан қайтып келесің, дейді, мысалы, ты когда возвращаешься. Смотрите, вот здесь вот мягкий знак. Бұл екінші жақ қой негізі. Ты когда возвращаешься, ся бар. Вот. Сонда мынау ся сеға кетті. Я, деп айтасыз, возвращаюсь болады. Я возвращаюсь, например, завтра, деп айтайық, ертең мен қайтып келемін. Вот смотрите, вот она. Значит, оно переходит куда? Вот сюда. Все. Я возвращаюсь завтра. Вот. Мы говорим, ты учишься, мысалы, ты учишься. Ты учишься в колледже, мысалы, колледже, да? Вот, не, ты учишься в колледже, деп айтады. Да, мысалы, я учусь. Мінекей, учусь дегенде тағы да сиға кетті. Да, я учусь в колледже. В колледже. В колледже. Міне, вот, енді осы сабағымызды бүгін өз мәресіне жетті. Мінекей, біз сіздермен бүгін мягкий знакты таныстық. Қай жерде мягкий знак? Бүгінгі сабаққа қатысқандарыңыз үшін рахмет сіздерге. Сау болыңыздар.